Рустем Мәлікұлы, діни сананы қалыптастыруға мүдделіміз. Сіздер мен бізге баршамызға белгілі, елбасының қабылдаған жарлығымен арнайы бағдарламасы бар. Мемлекеттік бағдарлама. Бұған жеткілікті деңгейде қаржы бөлініп те жатыр. Бағдарламаның негізгі мақсаты діни уәждеген экстремизм және де радикалды ксенофобтық идеяларға қарсы іс-шараларды ұйымдастыру. Бағдарламаның негізгі мақсатты индикаторларының бірі жалпы қазақстандықтарға ұлтына, жынысына, жасына, діни конфессиялық ұстанымына бөлместен ақпаратты, діни ақпаратты, оның ішінде ханафи мазхабындағы ақпаратты жеткізу, діни сананы қалыптастыру. Не үшін? Дәстүрлі, тағатты, бейбіт діни сананы қалыптастыруымыз өте маңызды. Бұл жерде қайталап айтатын болсам, діни тәжірибе емес. Діни тәжірибе намазға шақыру, орамал тағуға шақыру, бұл тек қана мешіттерде ұйымдастырылады. Қолданыстағы заңның талаптарына сәйкес. Біздің зайырлы аудиторияға деп бөліп отырмыз. Зайырлы аудитория 99% қазақстандықтар. Оған біз бұл аудиторияға нақты діни сананы қалыптастыратын ақпараттар жеткізуіміз керек. Сонда ғана елбасымыз бізге айтып отқан әрбір қоғамның субъектісінде ішкі сүзгі иммунитет немесе иммунитет пайда болады. Неге қарсы? Радикалды, агрессиялық, ксенофобтық діни идеяларға қарсы. Бұл бірінші мәселе. 2013 жылы сол қоғамдық бірлестік ашылған болатын. Осы қоғамдық бірлестіктің бүгінгі таңда мен төрайымының орынбасарымын. 2014-2015 жұмыс істедік. Құдайға шүкір, жаман емес жұмысымыз деп есептейміз. Өкілетті органдар оң баға берген 2014 жылғы қорытынды бойынша. Белгілі бір деңгейде өз кезегінде біз әдістемелік құралдар, брошюралар, әдебиеттер шығарып жатырмыз. Негізгі мақсат зайырлы аудиториямен де жұмыс істеу, сананы қалыптастыру үшін, тағатты не сананы. Және де екінші мәселе өте маңызды болды. Өкінішке орай теріс ағымдардың жетегінде кеткен бауырларымызбен, қыздарымызбен жұмыс жасау. Оларды өзіміздің дәстүрлі ханафи мазхабы шеңберіне бірінші оңтайландыру және екінші кезекте қайтару. Осы мақсатта жұмыс істеп жатырмыз.